Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстандағы биылғы көктемгі су тасқыны ерекше апаттарға тап қалды. Солтүстігі қалыңғардың әлі еріп бітпегенін, су бөгеттерін жекеменші қолда көптігін ескеріп, әріптесіміз Лимара Салих сөздің шыны керек айдарымен арнайы зерттеу жүргізген еді. Елі қаласында бөлінген хабарымыз енді аптаның әр бейсенбісінде информбюрода қайта шығып отырады. Көкпекті трагедиясы. Бауырым, орным, мен еш нәрсемен де толтыра алмаймын. Атбасар апаты. Жаңа қорған жаңғырға. Сондай болады, еш біз ойламағанбыз оны. Көкпекті түнделіп келген тасқын су 5-1-дей отбасына қасірет әкелді. 5 жаңырақ қайғы жұтты. Саналы секундтарда үйді басқан су 90 жастағы Тыныштықбай Ноғаев пен оның қызы Шолпан Ноғаеваны да арпалыстарына қарамай ағызып әкетті. Біз табарымыз мұнды, халық көмектесіп жатыр ғой. Ал енді мен азамды, әкемді, бауырымды қайдан табамын. Жанайтын үші. Баның таяғына үйдің артынан тауып берді чесниктер. До конца, видать, волнамен ұрып өзенге түсіп, автобазадан тәтемнің үйінің қасынан тауып алдық. Екеу бірге жатыр екен, апам до конца ұстап, жоғалтып алмайын деп әкемді деп ойлаған ғой. Тасқын суға тұншыққан соғыс ардагерімен қартакесін баққан әйел соңғы демдері қалғанша көмекке шақырған. Бірақ айналасы 10 минутта үйлері екіге жарылып, адамдары жан жаққа қашып, абыр-сабыр болған ауылда әкелі балалыға қол ұшын кім соссын. Апам пакетіне атамның тентанометрін сабапты, дәрілерін сабапты, ақ байпағын сабапты. Ана әкесін бишара жібермей өзі құтқарылып қалуы мүмкін бе? Әкесін сол ұстап бірге тартып апарған ғой. Бұдан өзге Көкпектіде 300 үйді су басып, 30 үй мүлдем жарамсыз деп танылды. Көкпектілік тұрғындар бөгеттегі су деңгейіне ие бола алмаған жекеменшік қожайынды кінәлайды. Олар су қоймасында асырап отырған балықтарын артық көрді дейді. Халық зіре айтпайды ғой, бірақ айтады, балық үшін шлюзі де ашпапты. Нені, су-судан тасқыны болған деп. Все говорят, что мы собирали воду. Мы не собирали воду. Честер там бы бесчарнда гельда. Вот именно у сплюм станцага бесчарнда гельда. Пока место начальник там тосты, тогда брюн тосты, лодка ларн тосты. Сагат там бы дечарнда гана лодка ларн сугат сырып, сагат сиег жарнда без гета упер тосла. Көкпектідегі трагедиялық жағдай бүкіл республиканың қателігін көзге ұрып көрсетті. Қазақстанда гидротехникалық құрылымдар 643 көз жеткен, елімізде 270 су қоймасы бар. Олардың 68-ті республикалық маңыздағы қоймалар. Қазір 700-ге тарта гидротехникалық құрылымнан 50%-дан астамы жеке кәсіпкерлердің иелігінде. Жеке адамдардың кінәсі бар, төтеннен келген апат бар, көктемгі су тасқынынан аман қалған аймақ кем деген биыл. Қазақстанның төрт бұрышы да суға батты. Ақпанда Қызылорданың жаңа қорғанына жайылған қар суынан тұрғындар түнделетіп үйлерін тастай қашты. Үлгермегендері үйден шыға алмай 4 күн отырды. Әйтеуір бір аптаға созылып барып су қайтты. Халық аман болған соң бұл апаттың арты аса шуға айнала қоймады. Жылы жабылды. Ал Ақмола облысындағы жағдай әлде қайда күрделі. Ерген қар суына толып 6 метрге көтерілген Жабай өзені бірнеше аудан ауылға жайылды. Шатырына дейін су басқан үйлердің санынан жаңылдық. Елді мекендерге көлікпен емес қайықпен қатынау қалыпты жағдайға айналды. Баспанасыз қалған жандар бір киер киімдер мен мектептерде түнеп жандарын бағып жүр. Апаттан келген шығында шан теңіз. Мәселен, Көкпектіге 1 миллиард теңге бюджет қаражаты қажет болса, мал шығыны 26 миллионға жеткен. Мұның өзі нақты есеп емес. Атбасар бойынша да шығын нақтыланған жоқ. Әзірге 500 миллион теңге деп жобаланды. Бұдан өзгеде Ақтөбе, солтүстік Қазақстан, Өскемен, Павлодар, Орал өңірлері тасқынға күн жылынған бойдылықты. Тіпті жылда қайталанатын апатты жағдайда ағын су көп шығына келмесе елемейтінде болдық. Жауапқа тартылып жатқан тұлғалар да жоқ. Салынғандарына 70 жылға жуықтаған қоймалардың көбі апатты жағдайда. Сұрақ сол, еліміздегі су қоймаларының 70%-ның тозығы жеткен. Жасыратын жоқ, жартысы жекеменшіктегі олардың көпшілігі мүлдем қараусыз қалған. Сондықтан болар, сәл су кетсе бөгет жарылып селдей су ауыл аймақтарға лап беретін қайғылы жағдай көз алдымызда қайталанып жатыр. Осыдан 4 жыл бұрын 45 адамның өмірін жалмаған Қызылағаш трагедиясынан кейін су қоймаларын мемлекет меншігіне өткізу туралы мәселе қызу талқыға түскен еді. Бірақ айтылған сөз айтылған жерінде қалды.
Күні кеше ғана 5 адамды бақилы еткен көкпекті бөгеті де жеке меншікке тиесілі. Шаруашылығын сумен қамтамасыз ететін кәсіпкерлерге су қоймаларына қожалық ету тиімді, бірақ бір емес екінші рет қазақ халқын қайғыға душар еткен су бөгеті мен қоймаларын жеке меншіктің қолында қалдыру да қауіпті. Жеке меншіктегі құрылымдарда бақылау жүйесі жоқ. Ал министр болған 7 жылда Қызылағаш трагедиясын, көкпекті қайғысы мен ірілі ұсақты апаттарды басынан өткерген Владимир Башко бұл жағдайларды қаперіне ілмейтін сияқты. Жылда болатын төтенше жағдайлардың алдын алудың орнына су басқан ауылдарға тікұшақпен ұшып барып, қайықпен жүзіп жетуді әдетке айналдырған ба дерсің? Нет, потому что когда температура повышается на 10-15 градусов, из гор идет снег, тает. Как вы мне предложите предотвратить? Министр Башконың қашандағы ұстаным осы. Республикадағы бөгеттер жағдайы тағы бергілі. Халық қарын жауған солтүстік өңір әлеріп біткен жоқ. Бірақ парламентінсіз. Ал шыңғырған халықтың даусын Астана естімейді. Миллиондаған тұрғындардың ынықтың кемесін күткеннен өзге амалы жоқ.